адам баласының әуелде жаяу болғаны, соған сай жүрісінің баяу болғаны белгілі. Асау жылқыға ауыздық салғаннан кейін ғана, даму қадамы қарыштай түсіп, ақырында ғарышқа дейін жетті. Шетсіз-шексіз кеңістікті келтеткен технологиялық жаңалықтың сыр өңіріндегі тарихи қалалар маңынан ашылған Байқоңыр айлағынан бастау алуы да тегін емес ау. Теңдессіз революцияға жол ашқан атқа міну мәдениеті мен жылқы шаруашылығының жер жүзіне біздің даламыздан тарағаны тарихтан мәлім. Бабаларымыз тақымына басқан тарпаң атының үстінде еркін әрі қаққан қазықтай мығым отырып, ел мен жерін қорғау үшін ер тұрман мен үзеңгіні, шалбар мен өкшелі саптама етікті, сауыт пен найза қылышты ойлап тапқан. Бұл жетістіктер дүние жүзінің әр түкпірінде әлі күнге дейін қолданыста. Соған қарамастан көшпелі қоғамды мәдениеттің қас жауы деп қарастырған кездер болды. Ал енді дала өркениеті, дала мен қала мәдениетінің қосындысы деген қорытындының тұғырына қонар сәті туды. Қайта түлеген қасиетті Түркістанның тарихы 5-6 ғасырдан басталады деген байламға тоқтай отырып, тойы жасалған еді. Бірақ соңғы археологиялық зерттеулер шаһардың іргетасы әлде қайда ерте заманда қаланғанына көз жеткізуде. Бүгінде Түркістан қазақ жеріндегі ғана емес, Орталық Азиядағы ең көне қалалардың бірі саналады. Қазақ жеріндегі қалалық өркениеттің тарихы неолит дәуіріне барады. Неолиттің соңғы кезінде біз үлкен қалалық қоныстарды көреміз. Неолит тас дәуірінің соңғы кезеңі, жаңа тас дәуірі. Біздің заманымызға дейінгі 5-3 мың жылдықтар аралығын қамтиды. Осы кезеңде революция болды. Яғни терімшіліктің орнына өндіруші шаруашылық келеді. Адамдар жануарларды қолға үйретіп, егін егіп, құрал саймандарды жасау ісін жетілдіре түседі. Осылайша қоныстар пайда бола бастайды. Түркістан Яссының өзінің тарихы сол неолит дәуіріндегі алғашқы қоныстардан басталады. Ол кезде бүкіл Орта Азияда Мауреннахрда қалалық қоныстар сондай деңгейге жеткен жоқ. Барлығына қалалық мәдениет, қалалық өркениет, басқару жүйесі Түркістан арқылы барған. Оны 18-ші ғасырдың ғұламалары жазып кеткен. Ол кездегі мына қазақтың шежіре ақсақалдары бар, үлкен хазіреттері бар. Ана орыс ғалымдарына солай түсіндірген. Мына Түркістан көтерілген уақытында Бұхара да жоқ еді, Самарқанд та жоқ еді, басқалар да жоқ еді деп айтып кеткен. Тарихшы этнограф Жамбыл Артықбаев 18-ші ғасырда қазақ таласына келген орыс ғалымдарының бірі Пётр Ичковтың жазбасынан үзінді келтіреді. Түркістан қаласы татарлардың тарихи шығармаларында Бұхара қаласынан да көп жыл бұрын салынған деп айтылады. Айтуларына қарағанда ерте заманда билік осы қаладан басталған. Және бүкіл Азияға тараған. Орынборда өмір сүретін ақын осы қаланы Яфеттің ұлы түріктің немерелері салды. Және сол тұста атынды алды дейді. Сол себепті бұл аймақтағы қалалар, тіпті Үндістан мен Қытайға дейінгі аралықтағы қалалар Түркістан билігіне қарап тұрған. Осы аймақты олар ескі заманда Яссы деген атаумен атаған. Ол Түркістаннан да көнеделінеді. Пётр Ичков, 1740 жыл, Орынбор. Бұдан шығар түйін Түркістан, түркі халықтарының ғана емес, тұтас еуразиялық өркениеттің ошағы. Ал енді оның бастауы саналатын Яссы қаласының орны қайда десек, Яссы Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің іргесіндегі Күлтөбенің төменгі қабатында жатыр екен. Соңғы зерттеулер соған көз жеткізді. Ендеше әз тәуке ханның тұсында Күлтөбенің басында күнде жиын өтуінің де тарихи сабақтастығы болса керек. Бұл жолының сол Сырдария бағыты болған, осы Түркістан қаласы арқылы өтетін болған, сондықтан бұл қалаға әркімнің таласы болған. Сондықтан есімнің тұсында, есімнің інісі тәукенің тұсында көп жаңағыдай хандарымыз бір ғасырға жоқ күрес жүргізіп,
мына шайбанилермен, мүрлермен күресу аркылы Сыр бойындағы қалалардың бәрін Қазақ ханының құрамына қайтадан енгізген. Қараңыз. Өте маңызды жайт. Соның нәтижесінде Түркістан Қазақ ханының астанасы болып Есқаның тұсында. Қалалық құрылыстың дамуына серпін берген мынадай мыс қорытатын пештер. Ал мыс өңдеуді толық игерген уақыт неолиттен кейінгі тарихи кезең. Неолит дәуірі. Ол біздің заманымыздан бұрынғы 3-2 мыңжылдықтар аралығын қамтиды. Бұл уақытта бабаларымыз қол өнершілікті жетілдірумен қатар жылқыны да көптеп қолға үйреткен. Соның айқын көрінісі Ботай қонысы. Ол жерден 70 мың жылқының сүйегі табылған. Ал енді осы екеуінің арасындағы байланыстар арқылы неолит дәуірінің соңында ірге көтерген қоныстар қалаларға айнала бастаған. Түркістан дегеніңіз қазақтың отаршылық мәдениетінің ортасы. А мына дала дегеніңіз бұл далалық қазақтың көшпелі мәдениетінің ортасы. Көшпелі мал шаруашылығымен айналысқандар отаршылармен байланыспай өмір сүре алмайды. Керек жерін сол жақтан алады. Заводы да, фабрикасы да сол жақта болады. Ал жаңағы отырықшылардың, Түркістан өңіріндегі отырықшылардың бүкіл тіршілігі және күнна көшпелі мал шаруашылығын бай. Бүкіл шикізат осылардан алып отырады, залықтарын. Сондықтан бұл бір өркениет. Белгілі археолог ғалым Зейнолла Самашев бастаған топ 2019 жылы сенсациялық жаңалық ашты. Шығыс Қазақстан облысындағы Ақбауыр үңгірінің маңынан ежелгі сақтардың үлкен қонысын тапты. Бұл осы үңгірден анықталған алғашқы сақ тұрағы. Мына жерде осы қоныстағы ең бір үлкен бір киелі орындардың бірі осы. Әлі топырақ жағынан басқа жерлеріне қарағандай ерекше бөлінеді және дөңгелек. Әлгі киіз үй сияқты осындай үлкен шатыр болған сияқты ортасында ошақ не от жанады. Содан кейін ана жылу жүйесі де болған сияқты. Қан дейді ғой, соларды. Міне, осыдан барып тұрып, мына жақтан канал өтіп, мына жерге дағы жалғасып жатқан сияқты. Мамандар қазба жұмыстары 5-6 жылға созылады деп жоспарлап отыр. Бұдан қоныстың ірілігі байқалады. Қазірдің өзінде бірнеше үйдің және шеберханалардың орындары анықталған. Мынау бір көше сияқты ма, коридор сияқты ма, бірдеңе содар менің басқа неменедер үйлерменен жалғасып жатады. Солардың ішінде келді, мынандай әрбір жерлерде осындай ошақтар шығып отыр. Әне жерден де, мұны жерден де, мұны жерден де. Солардың енді ең бір қызықтарына шет жағына таман орналасқан екен. Тастан құралдар жасайтын мастерскойлары, денелері, бірақ барлығы дағы мынандай үлкен тас платформаға орналасқан. Мынаны айтасыңдар ма? Міне, жаңа ғана шықты. Біз не тескіш қоладан жасалған сүйек тұтқасы бар екен қалдықтары. Иә. Сол ұзындығы бір 12 сантиметр. Енді мынау формасы жағынан барлық алды ерте сақтарға жақындау қоладан көрі. Мынандай сүйек тұтқасы сау бар бірінші рет кездесіп отыр. Тұрғылықты үйлердің қирандылары, шаруашылықты құрылыстар бар. Және көптеген сол қонысқа тән материалдар. Бұл сүйек сынықтары, құрал сынықтары деген сияқты тас, қыш, қыш ыдыстар көп деп мыңға жуық былтырғана табылған. Осыған дейін сақтар бір орында тұрақтамай, үнемі көшіп қонып жүрген деп айтылатын. Ал Ақбауыр ескерткіші олардың мал шаруашылығымен бірге егіншілікпен, қол өнермен және кен өндіру ісімен айналысқандығын нақтылай түсті. Жалпы бұдан бұрында мұндай дәлелдер көптеп табылған. Сырдарияның аңқасы кепкен арнасы жаңа дарияның бойында Шерек-Рабат деген қала тұр. Оны сақтардың астанасы дейді. Ондағы тұрғын үйлер қазіргідей бірнеше бөлмелі. Сондай-ақ сол маңайда сақтардың Баланды деген күмбезді кесенесі орналасқан.
Ол бабаларымыздың осыдан 2400 жыл бұрын ғимараттарды күмбездеп салу технологиясын меңгергендігін көрсетеді. Ал Римде архитектураның бұл шешімі біздің заманымыздың бірінші ғасырында пайда болған. Жалпы мына біздің жердегі көне тайпалар тек көшпелікпен айналысты, тек мал бақты деген бұл да дұрыс емес. Жалпы негізгі шаруашылығы, негізгі күнкөріс көзі мал болды. Бірақ сонымен қатар бұлар керемет металлургияны игерген. Металлургияның технологиясын игерген. Әсіресе алтынды өңдеуді, алтынды ұстатуды. Содан кейін бұлар да егіншілік болған. Егіншілік болған. Сондықтан сақтардан бұрынғы тіпті сол жаңағы қола дәуірінде мекендеген тайпалардың негізгі шаруашылығы бұл кешенді болған. Металлургияның және қыш өндірісінің дамуы протоқалалық өркениетті жаңа сатыға көтереді. Оның айқын дәлелі арқайым. Мұндай қола дәуірінің қоныстарын Қазақстанның қазіргі аумағынан да көптеп кездестіруге болады екен. Бірақ олар жүйелі түрде зерттелмеген дейді ғалымдар. Ал қалалар еліне жататын арқайым жақсы жағдайда сақталған, әрі ұзақ уақыт зерттелген. Арқайым бұл қалалық өркениеттің дамуының екінші сатысы. Неолитте басталған жаңа қалалық өркениет жаңа қола дәуірінде, арқайым дәуірінде жаңа бір сатыға көтерілді. Мен арқайымда болдым, шағын ғана дөңгелек қалалар. Сол ана күн қалалар деген атақпен олар елге көп жайылды. Арқайым қаласының жалпы ауданы 20 мың шаршы метр. Ол екі шеңберлік қабырғадан тұрады. Ішкі қабырғаның диаметрі 85 метр, ал сыртқы қабырға 143-145 метр. Сыртқы қабырғаның қалыңдығы 4-5 метр. Онда арнайы қорғаныс тесіктері мен мұнара бар. Мұнараның биіктігі 3,5-5 метр. Бекініс қабырғасы ірі-ірі саз балшықты блоктардан тұрғызылған және кейбір жерлері таспен қапталған. Сондай-ақ қаланы айнала ені 7 метр, тереңдігі 1,5-2,5 метр болатын ор қазылған. Соған қарағанда қорғаныс жүйесі өте мықты қала болған. Арқайымды өзінде бұрын қазақ жері ғой. Кенесары заманында ғана ана Ресейдің қарамағына кеткен жерлер. Кенесары сол үшін барып сол арқайымның маңайында орыспен соғысқан. Жалпы арқайым сияқты қалалар өте көп. Арқайымына бірнеше шек десе күшті қола дәуірінің қоныстары бар орталық Қазақстанда. Кент қонысы, Мыржық қонысы дейді, Ақсу аюлы қоныстар дейтін қоныстар бар. Олардың көлемі де, олардың өндірісінің күштілігі де арқайымға қарағанда бірнеше есе үлкен. Арқайым қаласы шеңбер пішінінде болғандықтан тұрғын үйлер трапеция тәрізді. Шамамен қалада 60 үй жай бар. Оның 35-і сыртқы шеңберде, ал 25-і ішкі шеңберде орналасқан. Бір тұрғын үйдің ауданы 100-180 шаршы метрге дейін барады. Әр қайсысының түпкі жағында азық түлік пен отынсу сақтайтын қойма жер төлелер қазылған. Сондай-ақ әрбір үйде 2-3 құдықтан бар. Оның бірі ауызсу үшін, ал қалғаны шаруашылық қажетіне пайдаланылған. Мұндағы тұрғындар үйлерінен шықпай айлап өмір сүре алған. Бұл сипаттаулардан арқайымдықтардың архитектураны өте жоғары деңгейде меңгергендігін байқаймыз. Қала құрылысын қалыптастырушылар, малшылар да, егіншілер де емес, қол өнершілер екен. Олар екі шаруашылықтың ортасында отырып, қай тарапқа да қажетті құрал жабдықтарды жасаған. Көшпелі жұртқа дөңгелекті арбаны, отырықшыға кетпен күректі ұсынған. Соның нәтижесінде сауда саттық дамый түскен. Ал экономикалық қарым-қатынас қарқын алған жерде өмір сапасының өзгеретіні белгілі. Жібек жолының бойындағы көне тараз соның айқын дәлелі. Қытайдың жазба деректерінде Тараз қаласы Ұлы Жібек жолының бойындағы ең ірі қалалардың бірі екендігін көрсетеді. Және солардың сол уақыттағы картасында Қазақстандағы бірде бір қала аталмайды, тек қана Тараз ғана аталады. Ғұндар дәуірінде негізі қаланып, батыс түрік қағанатының тұсында орда болған. Кейінірек діни орталыққа айналған көне Тараздың геосаяси салмағы басым болғаны да байқалады. Оны византиялық тарихшы
Менандрдың жазбасы айғақтай түседі. 6-шы ғасырда Византия парсыларға қарсы одақ құру үшін әлді әріптесіздейді. Сонда олар Азиядағы адуынды ел Батыс түрік қағанатына Земарх бастаған елшілерін жібереді. Ал Батыс түрік қағаны естемей, шетелдік дипломаттарды Тараздағы ордасында қабылдайды. Менандр протектор, византиялық тарихшы. Тараз қалашығының айналасында біз білетін Құлан сынды, Барқуап сынды қалашықтар көп кездеседі. Осы қалашықтардың орналасуының өзі Тараз қаласының қаншалықты маңызға ие болғандығын дәлелі. Тараздың базарында сауда жасауған етті керуендер алдымен іргедегі шағын қалаларда тоқтап, рұқсат алатын болған. Бұл әрі тәртіп, әрі тазалықтан туған талап. Сол уақытта қазіргі өркениетті елдерде болмаған моншалар Тараз бен оның айналасындағы қалаларда болған. Олар бүгінгідей тәрізді жылы едені, су және кәрі жүйесі бар моншалар. Ал енді сол кезде жасалған қыш бұйымдар қаншама ғасыр бойына қалпын бұзбай жетіп отыр. Бұл сол кездегі қолөнершілердің асқан шеберлігін көрсетеді. Олар керамикадан да, шыныдан да түрлі бұйымдар жасап, теңдессіз технологиялық жаңалықтар ашқан. Қазір Жапонияда көп мемлекеттерде ұшақтардың көп деталдарын керамикадан өтеді. Олар өте бір қатты. Сол құрылыс, бұл 5-6 ғасырда соғылған. Бұл да бір өркениет. Мысалы, сондықтан да біз айтамыз, мына түркілердің әлемдік өркениетке жасаған ықпалы. Бұл шаруашылық бөлмесінде бірнеше астық сақтауға арналған ыдыстардың, мына құмшалар мен құмдардың көптеп кездесуі. Яғни мына ыдыстың өзі сол уақыттағы дәнді дақылдарды сақтауға арналған. Сонымен қатар сүт өнімдерін, ет өнімдерін сақтауға арналған. Бұл жерге салып қойған заттар, сүт өнімдер, тағамдар бұзылмайтын болған. Әрі жаңағыдай кемірушілер менен насекомдар оған түспейді, оның бір өзіндік ерекшелігі болған. Химиялық оның құрамын біздің археологтар бұрыннан оны біледі. Қаншалықты химиялық құрамы түгелдей зерттеліп қойған, барлығы белгіледі, бірақ қазіргі заманда оны қайталау мүмкін емес. Өйткені жағдай басқаша. Мысалы, тура сондай топырақ таппайсыз қазір. Топырақ құрамы өзгерген. Орта ғасырлық озық қалалардың бірі Отырар. Ол да әлемдік деңгейдегі саяси, экономикалық және мәдени орталық болған. Жер жүзінің әр түкпірінен керуендер келіп, сауда жасаған. Ғалымдар жиналып, ғылыми жаңалықтар ашқан. Бір деректерде Отырардың ғалымдары алғашқы ұшу аппаратын, яғни ұшақты жасауға әрекет қылды дейтін әңгімелер айтылады. Сондықтан өз заманының өркениетті мегаполисі деген теңеу жарасар. Отырар мен Испиджабтың арасында 20-30-ға жуық қалалар болған екен. Отырардан ана дуалынан жүрген итті мысып жерге түспей сол Испиджабқа дейін сол нелермен келеді екен. Үлкен қабырғалар болған ғой. Отырар қаласы сол кездегі ең бір мәдениеті, өркениеті дамыған да өз қаланың өзі бір әсем көркем қала деген білдіреді екен. Сондықтан да мен ойлаймын, ол жерден осындай Фараби сынды ірі ғұлама тұлғалардың шығуы ол жайдан жай емес. Белгілі шығыстанушы ғалым Әбсаттар Дербісәлінің айтуынша, бір ғана Отырардан 30-дан аса Фараби, яғни ғұламалар шыққан. Бұдан қала өркениетінің қандай деңгейде болғанын бағамдаймыз. Әрі Отырарда әлемдегі ең бай екінші кітапхана болды деген деректің де шындыққа жанасарын сеземіз. Ал кітап оқитын қоғамның өркениетті қоғам болары өздеріңізге мәлім. Жалғыз біз Отырарда қаласын ғана айтпаймыз, Отырар оазисі дейміз. Бұйырде мысалға 50-50 километр, осы 50-50 километр аумақта 100-ден аса қала мен жаңағы мекендердің орындары бар. Соның ішінде ірі-ірі қалалар болған,
ол жағы алтын төбе, күйік мардан, көк мардан, құйрық төбе дейді. Мысалғына Арыстанбақ кесенесінің қасында құйрық төбе деген бар. Оның бұрынғы атауы Арыстанбақ дейді. Арыстанбақ қаласы деген кезінде 8-9 ғасырлардың қабатын зерттеген кезде әртістің маскасы табылған. Отырардағы тұрғын үйлердің еденінің асты мен қабырғасының ортасына түтін жүретін құбыр орнатылған. От жаққанда түтін құбырды бойлап сыртқа шыққан. Осылайша бір отпен тамақ та істеп, үйді де жылтып отырған. Қазіргі жылы еден сол кездің өзінде болған. Сондай ақ ғимарат ішіне дәретхана да жасалыпты. Ал су мен кәріз құбырлары мыңдаған шақырымдарға созылып жатқан екен. Өзбекәлі Жәнібек ағамыз бар ғой зерттеуші. Ол кісі де өзінің кітабында жазады. Мысалы, Сырдария тасыған кезде сол құбырлардан шыққан су отардың түбінде бұлақ болып шығып жататын тұғын дейді. Соған қарағанда ол құбырлар сонау отырардан Сырдарияға шейін тартылған құбырлар. Өйткені отырар мен Сырдарияның арасы 8 шақырым. Орта ғасырлық қалалар ірі үш бөліктен тұрған. Олар Цитадель, Шахристан, Рабат. Алғашқысында қала билеушісі. Қалалық әкімшілік орналасса, Шахристанда ақсүйектер, байлар мен дінбасылар тұрған. Рабат ұсақ саудагерлер, қолөнершілер мен кедей топ тұрған қала бөлігі еді. Кейін олардың алып жатқан жер көлемі ұлғайып, сауда шаруашылық орталығы Шахристаннан Рабатқа ауысқан. Қазақ жеріндегі орта ғасырлық қалалардың бір-бірінен аса көп айырмашылығы жоқ екен. Басым бөлігі сәулеті мен дәулеті келіскен шаһарлар болыпты. Яғни, тұрғындардың жайлы өміріне жарайтын инфрақұрылымдармен қамтылыпты. Жайықтың бойындағы жаһандық қала Сарайшықта болған араб тарихшысы Ибн Батутаның су әрбір үйге өзі барады екен деп қайран қалуы да біраз жайтты білдірсе керек. Сонда жер жүзін шарлап жүргенде көрмеген жаңалығы екен. Сарайшық Бағдаттан кейінгі ең үлкен қала болған. Күллі әлем осы жерде тоғысқан. Су жүйесіне пайдаланған құбырлар олардың қажетті ұзындықты бір-біріне жалғау арқылы жеткізетін болған. Өзеннен шығырмен көтерілген су осындай құбырлар арқылы қажетті жеріне жеткізіліп отырылды. Сол сияқты қазба барысында шыққан екінші бір қыш құбырлардың бірі бұл жылу жүйесіне пайдаланған құбырлар. Мына өздеріңіз көріп тұрсыздар, ішіндегі күйенің ізін. Сарайшықтың жалпы орта ғасырлық қалалардың тұрғын үйлері негізінен 2-3 бөлмеден тұрған. Біреуі көбіне түпкі бөлме, азық-түлік сақтайтын қойма ретінде қолданылған. Бөлмелер ішіне әртүрлі өлшемдегі сәкілер орнатылған. Үйде жер ошақ, қабырғаны ойып жасалған ошақ, яғни камин болған. Біріншісі үй жылыту мен ас әзірлеу үшін, ал екіншісі нан пісіру үшін пайдаланылған. Бөлменің көлеміне қарай бір бөлмеде Г, бір бөлмеде П әрпі типтес қылып сәкілер жасалынатын болған. Жалпақ сәкілердің астынан мынандай турбалар өткізіледі. Пешті жаққан кезінде ол тез ысып жанатта турбаның бойымен түтінмен қоса жылу тарайтын болған. Бұл жылу сол сәкінің үстіндегі жатқан адамдардың таң атқанға дейін тоңбай ұйықтап шығуына мүмкіндік берген. Сарайшықтың өркендеуі Алтын Орданың астанасы болуымен байланысты. Сол тұста бұл қалада Еуразия құрлығындағы елдердің тағдырын шешкен тарихи шешімдер қабылданған. Осы қалада орыс князьдары бұйрық алған. Осы қалада ислам ұлы ұлыстың мемлекеттік діні деп бекітілген. Сондықтан Сарайшық империялық қала саналады. Қазақ ханы Қасымның осында келіп орда тігуінің де терең мәні болса керек. Өкінішке қарай салтанаты жарасқан Сарайшық бүгінгі күнге жетпеді. Мәскеу, Астрахан сияқты орыс қалаларының Еділ бойындағы Алтын Ордалық қираған қалаларының құрылыс материалдары пайдаланып салынғаны белгілі. Еділ өзені арқылы кемемен тасып қышқышпіштерді сонда пайдаланған. Астрахандық Кремльді де осы Сарай қаласының құрылыс материалдары. Сонда яқында Сарайшықтың құрылыс материалдарының арбамен тасу арқылы, қайықпен де тасыған болар, осы Гурьев қаласының бекінісін салған кезде пайдаланған екен.
қазіргі кезде жатырмыз кірпішті бір стандартпен. Сол кездегі сондай стандарт болған екен. Соны пайдаланған бұлар. Өткені қалалар салғанда, мазар кесене салғанда осында жаңағы кірпіштерді өндіріс шығаратын орталықтар болған. Осы орталық Қазақстанда, солтүстік Қазақстанда жаңағы сыр бойындағы қалалар айтсақ, Сығанақ деген, Сайрам деген, Отырар деген бұл кездегі. Сол қалаларды көрініп тұр үлкен жоғары мәдениет дәлелдеп береді бізге. Ұлы болыстың тұсында, ұлы далада мыңнан аса қала болған дейді тарихшылар. Олардың орналасқан орындарын 15-ші ғасырда өмір сүрген венециялық монах Фра Мауроның картасынан көруге болады. Картада Жібек жолының бойындағы қалалардың ірі сауда экономикалық және мәдени орталықтар болғандығы туралы ақпараттар берілген. Сондай ақ, Қазақстанның барлық аймағында қала өркениеті болғанына көз жетеді. Өкінішке қарай, сол қалалар әр түрлі жағдайларға байланысты құм жұтқан құпия мекендерге айналды. Бірақ олар қалалық өркениеттің қалыптасуының бастауы ретінде бағаланады деген сенім ұялай. Қазақ жеріндегі қалалардың тарихы 6000 жылдан асып жатыр екен. Әлемдегі көне шаһарлардың да көш тартар мезгілі шамамен сол маңайға барады. Бірақ бабаларымыз жасаған өркениеттің өзіндік ерекшелігі бар. Ол дала мен қаланың тұтастығынан тұратын дала өркениеті.